Достар, барлығыңызға сәлем! Менің есімім Жібек, менің каналыма қош келдіңіздер. Біз Алматы қаласына кетіп бара жатырмыз. Қасымда мамам бар и папа еще. Қазір біз жейтін нәрсе алып жатырмыз жолдан. Короче, біз хот дог алдық мама екеуміз. Я, мына менің жататын жерім артта. Вот. Төртеу отырмыз бай. Мына закатты қараңыздар. Біз тағы тоқтадық бір жерге, точнее, заправкаға. Жаңбырдың дауыстары мынау. Капец. Еще найзағай болып жатыр. Именно біз жолға шыққан күні осындай погода. Алматыға дейін 428 километр қалған екен. Біз бір заправкаға тоқтадық. Тұра бір жүлі. Ой. Мен өзіме Спрайт алдым. Түнгі 1 болды, біз әлі келе жатырмыз. Примерно қанша уақыт жүреміз? 15-20 жүреміз. Итак, достар, бүгін бізде уже влогтың екінші күні. Тағы да машинада бастап жатырмын. И то телефонға, то камераға түсіретін боламын. В общем, осылай. Короче, мен үстіме майка, кофта и шалбар киіп алдым. Негізі мына шалбар мына джемперге вообще жараспайды, ну ладно. Басқа шалбар алмадым. И мен вообще Алматыда мен шортымен жүре беремін деп ойлағанмын ғой. Короче, мен бағана шалбар киіп алдым дедім ғой, и кофта, ну, майка и джемпер. И мен ыстықтап кеттім, джемперімді шештім, а құр майкамен жүре алмаймын, поэтому мен футболка киіп алдым и снова шорты. Ыстықтағаннан гөрі лучше өшіп жүрген дұрыс. Короче, мен новый чемодан алдым, розовый. Класс. Әдемі, еще дәу, сиімді. Біз машинаға салып, ары қарай аралаймыз магазин. Мама, папа шығып кетті. Мен отырмын. И далада жаңбыр жауып кетті. Бағана ыстық еді. Қайтадан жаңбыр жауып кетті. Ну, жауып отырсам, ыстық. Короче, достар, айтқандай, мама, папа бір жерге кіріп кетті. Біз қазір басқа жақтамыз уже. Бағана күн ыстық еді, қазір уже жаңбыр жауып кетті, уже дала бұлт, күн жоқ. Қазір тағы бір жерге барамыз, сосын барып үйге қайтамыз. Вот. И мен бүкіл заттарымды мына чемоданға ауыстырамын. Үлкенін алдым да, компактный, прям огромный, еще көп нәрсе сияды. Итак, достар, бізде уже түн, үйдеміз. Қазір мен уже жуынып, ұйықтайын деп жатырмын. Ертең азанда сағат 6-да аэропортқа барамыз. Вот, в общем, солай. Влог скучный болған, мен де бәрібір де саламын, түсіргендерім бәрі зая кетпес үшін. Поэтому все, всем пока, спокойной ночи и келесі влогта кездескенше.